Халықты сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету қазіргі уақытта өзекті мәселелердің бірі. Биыл тіршілік нәрімен қамту ісіне 22 миллиард теңге қарастырылған. Бұл сомаға 62 жоба іске асырылмақ. 40 жобаны жыл соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Қалған 19 жоба келер жылы жүзеге асырылады. Өңірде сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесі өзекті. Жыл сайын айтылып келеді. Десе де ілгерілеушілік бар. Халықты сапалы тіршілік нәрімен қамту ісі 94,3%-ке жеткен. Оның ішінде қала тұрғындары 95,3%-ке және ауылдық елді мекендердің 93%-ы ауыз сумен қамтылған. Өткен жылдың қорытындысы бойынша халық саны 2000-нан асатын облысының 7 ауылы сапалы ауыз сумен қамтылды. Сондай-ақ биыл суды тазартатын кешенді 15 блок модулін орнатылмақ. Оның құны 553,5 миллион теңге. Бұл жұмыс жүзеге асырылса, қосымша 3000-ға жуық тұрғын сапалы ауыз сумен қамтылмақ. Бөлінген қаражат есебінен жыл соңына дейін Державинск және Ерементау қалаларында сапалы ауыз су мәселесі толығымен шешіледі. Сондай-ақ халық саны 12 мыңнан асатын 20 ауылда да осындай жағдай жасау міндеті тұр. Всего из 170 необеспеченных сел. Тіршілік нәрімен қамтылған 170 ауылдың 65-сінде орталықтандырылған су мен жабдықтау құрылысын іске асыру жоспарланып отыр. 35 жобалау сметалық құжаттама әзірленді. 30-ы дайындалу үстінде, оның 10-ы әзірленуде, 16-сы пысықталып жатыр. 105 ауылда кешенді блок модуль немесе су тарату бекетін орнату көзделіп отыр. Аршалы мен Целиноград және Шортанды аудандарының бірнеше елді мекенінде 7 жоба жүзеге асырылуда. Жоба құны 3,5 миллиард теңге шамасында. Жазғы кезеңнің басында халық арасында суды тұтыну көлемі артты. Сол себепті облыстың жекелеген өңірлерінде сумен жабдықтауда біршама қиындық туындаған еді. Бірақ қазір бұл мәселе шешілді. Сапалы сумен қамтамасыз ету жұмысы жалғаса береді. Ақмарал Мұратбекқызы, Қайырбек Төлегенов, Василий Вережников, Көкше ақпарат.